Баршаға сәлем. Бүгінгі қонақ әнші Алексей Лодочников. Hoş geldiniz. Halınız kalay. Kişer çaksa başınıza hayırlı kiş. Kurmette görürmenler, karantin kezinde көңілдеріңізді сәл болса да серпілсек деген оймен салмақты сұхбат онлайн кездесуін өткізудеміз. 2017 жылы туған ағам ақын Ержан Жұмабек, Алексей Лодочников және мен Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпаздары атанып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездестік. Сол кезден бастап әлекеңмен жақсы араласып кеттік. Балғадиша әнін кезінде Әміре Қашаубаев Парижде шырқағанын білеміз. Әлеке, өзіңіз осы әнді тұңғыш президенттің алдында орындадыңыз. Ақан серінің әруағы бір аунап түссін онлайн кездесуді осы туындымен бастасақ. Иә. Кейде ойлап қоям, Балқадишаны өзінің авторлаған үлкені барша сүйіп тыңдайтын ән Балқадиша, бәрі сұрайды сол әнді, мен үшін ол үлкен мәртебе, сондықтан бүгін осы тікелей эфирде Балқадишанымен бастауым мен үшін ол керемет. Сондықтан Ақан серінің әні Балқадиша қабылданды. Kız edin, o göreydin Balqadisha, buralgan belin nazik, oşu günü Talqadisha. Сексен қаз, серуініге шықса дағы, ішінде сұлтан қалды, жарығыма сен қадиша. Дегенге Балқадиша, Балқадиша, боларсың қандай жанға, жанарыма Балқадиша. Бұл анда асаудайдай жүрген басым, қаларсың қандай жанға, жанарымы Балқадиша. Осы күні Балқадиша. Бәрекелді. Балқадиша әнін Димаш Құдайбергенмен де бірге орындадыңыз. Бұл идея қалай туды? Шығармашылық байланыстарыңыз неден басталды? Енді сол Балқадишаны бірден былай сахнаға шығып Димаш Құдайбергенмен бірге айту, оның бір тарихы бар. 2016 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы облысымызға жұмыс сапармен келгенде облыс басшылығымен кездесу болды. Сол кездесуге мен де қатысып, елбасының алдында сөз сөйлеп, сол Ақан серінің әні Балқадишаны орындадым. Өнеріме риза болған елбасы сонда сол жылы Нұрсұлтан қаласында өткен Қазақстан халқы ассамблеясының үлкен форумына шақыртты және елбасының маған дайындаған тосын сыйы сол Димашпен бір сахнада тұрып бір әнді айту деген бір тосын сый болды елбасының атынан маған деген. Әрине, мен үшін Димашпен бір сахнада тұрып ән айту ол үлкен мәртебе, үлкен қуаныш болды және өзінің 20 жасқа бұл мен үшін
bir жагынан үлкен жетістік. Димаштай еліміздің үлкен мақтанышымен барша әлемге танып жатқан жігітпен бір сахнада тұрып бір ән айту мен үшін үлкен жетістік. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ана тілі газетіне берген сұхбатында біз қазақ тілін жақсы білетін өзге ұлт өкілдерін қолдауымыз керек деді. Бағындырар биігіңіз әлі алда деп ойлаймын. Өзіңізге қазақ тілін және домбыра тартуды кімдер үйретті? Я, енді мен шынымды айтсам, осы мақаланы оқыған жоқпын, мүмкін өкшімізге орай, бірақ естуім көп сол президентіміздің мақаласы. Енді қазақ тілін мен 5 жасымнан меңгере бастадым. Тереңкөл ауданы балалар үйінде. 5 жасымнан балалар үйімізде, енді менің білуімше, дұрыс білуімше, сол менің бүгінше сол бүкіл республика бойынша балалар үйлерінің арасында бірінші қазақ тобы сол біздің Тереңкөл балалар үйінде ашылды. Яғни сол қазақ тобында өзге ұлт өкілдері қазақ тілін үйренеді. Мені сол топқа жатырды, үлкен қуанышпен бардым. Енді негізі мен сұраған жоқ, барасың ба, жоқ па, мен сол топқа жазды, сөйтіп кеттім сол топқа. Әрине қазақ тілін бірінші сыныпқа дейін мен жетік меңгеріп қазақ мектебіне уже қазақ тілін біліп бардым. Сосын арман қарай тілді меңгерген соң домбыра үйірмесіне мені жазды, домбыра үйірмесіне бардық. Енді шынымды айтсам, 6-шы сыныпқа дейін мен Алексей Лодочников орыс ұлтының өкілі қазақ тілін біледі деп бұл елімізде үлкен бір жетістік нәтиже деп білген жоқпын. Мен ойымша қазақ тілін білу керекпін, иә, сол елде тұрып жатырмын, білу керек деп солай жүрдім. Ал 6-шы сыныпта ауылдан қалаға мектепке түскенде енді бұл біраз таңғаларлық дүние болды қалада мында. Қалай солай өзге ұлттың өкілі қазақша бізден де жақсы сайрап жатыр. Көбілері енді сыныптастарым Алексей әдеші өдеші енді қазақ алфавитінің әріптерін дұрыс айтшы деп енді көбілері таң қалды. Тек сонда ғана мені барлық қалада өткен олимпиадалар, қазақ тілінен олимпиадалар, барлық іс-шараларға қатыстырғанда сонда ғана мен мә, бұл енді елімізде күшті ғой, өзінің басқа ұлттың өкілі болғанда мемлекеттік тілді білесің деп, сол тек 6-шы сыныпта ғана осында күшті екен деп сезіндім. Менің ойымша мемлекеттік тілді қазіргі таңда бәріміз білуім керекпіз. Өйткені бүкіл әлемде қандай ахуал болып жатыр, бүкіл ел өзінің бір мақтанатының жермен мақтанатын бір дүниесі бар. Ал бізде Қазақстанда егерде барлық қазақстандықтар ұлтына қарамастан барлықтар қазақ тілін білсе, мен ойымша бұл біздің еліміздің үлкен бренді болады деп ойлаймын. Тамаша. Әлеке, адам жолы атты кітап жазуды қолға алыпсыз. Осыған тоқтала кетсеңіз. Иә, yeah, енді кітап жазу дегенде мен 6-шы ма, 7-ші сыныпта оқығанда бір енді кітап дегенде кітап емес, мүмкін өзімнің іштегі бар ойымды, дүниемді қағазға салдыру деген бір ойым болды, соны бастадым. Иә. Yeah. Соны енді адам жолы дегенде сол кітапта мен адам осы өмірге я келеді құдайдың алуымен, ойын күлкіден басқасы осы өмірде, осы адамзат дүниесінде не бітіру екенін жаздым.
Бірақ өкінішке орай сол жазған барлық материалдарым жоғалып кетті. Соны таба алмай деп осылай қалды. Сонда сол жылдары интервьюда кітап жазып жатырмын деп сонда айттым мен. Енді қазір кей кезде ойлап қойым, мә, кітап жазу керек, осылай біреу сұрап қалса кітабым қайда, не деп айтамын. Сондықтан менің ойымша барлық өнерде жүрген адамдар, немесе өмірге құштарлығы, талпынысы бар адамдар, өмірде үлкен адам болғанда міндетті түрде осының бәрі қалай келді деп кітап жазу керек деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жастар көріп жатырмыз, бәрі бір нәрсемен айналысқысы келеді. Қазіргі жастар бір орында тұрмайды байқағанымыз. Бәрі бір бизнес болсын, өлең болсын, спорт болсын, бәріміз бір орында тұрмаймыз. Және басқа да категория бар, өзіне біраз сен алмай қалған, біраз артта қалған. Және біз біраз көрген, білген адамдар кітап арқылы осыны таныстыру деп менің ойымша әлі де кітап жазам. Қазір ойлап атқаным, әрине, кітап жазу үшін адам көру керек, білу керек. Ал мен сол жастағы білгенің бір балалық шақ ойымды жаздым. Мен ойымша сол кезде болған кітап жазған дүнем жақсы болған деп ойлаймын. Ал қазір өсіп жатырмыз, есейіп жатырмыз. Көріп жатырмыз дүниеде не болған болып жатқанын. Оны бір күні жазармыз, айтармыз. Қасым Аманжолов айтқан ғой, өкінбен мен де бір күн өлемін деп, өкінем ұқсата алмай келемін деп. Өкінем ұқсата алмай келемін деп, күніне мың ойланып мың толғанам, өзіңмен бірге өлмесін өлемін деп. Сондықтан біз кетеміз де, ал өзіміздің шығармашылығымыз кітапта немесе осылай халықтың алдында қалады деп ойлаймын. Жақсы. Әсем ән мен тәтті күй кімді болсын селт еткізері анық. Тағы бір әнге кезек берсек. Иә, енді домбырадағы жаттап алған бірінші әнім Қадыр Мырзалиевтің сөзіне жазылған терме дейді. Қазақ осы қабылаңызды. Жайлауында жүрген жігіт бағын қой, дос кетінен жасап жатыр анын той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қадам осы міне танып қой. Әлеке қазір қайтадан кіру керек. Жалғастыра беріңіз. Техникалық ақаулықтар болады. Құда бұл деп қинайды, құдаларым құдайындай сынайды. Құда осы дүниемен қалынды, құлды құлды шашылышын қинайды. Құда осы жайым жатан қалады,
Batır kalır altın halında lafta, kazak olsun özürsün genç adamlar. Nasıl bayram kurup getirip kalardın? Jaylağında sürgün sürgün bağlı koy, yol geldi de şansa bışardır anıs koy. Allah kıyıp kırıp kısımı semanı, yalnız kadar kısımdan hep dağın koy. Allah kıyıp kırıp kısımı semanı, yalnız kadar kısımdan hep dağın koy. Tamaşa, Aleke, bugünkü tanda repertuarınızda Kazak'tın 50'ye tarta әнімен 20'ға жуық күйі бар екен. Тағы бір күй тартып берсеңіз. Я, енді менің мамандығым дәстүрлі ән болғандықтан көбінесе дәстүрлі ән айтамыз да, бірақ бос уақытымызда тек дәстүрлі әнмен ғана емес, қазақтың күйлерінде біраз ойнаймыз. Тамаша. Біраз дұрыс ойналмай қалсам, ренжімеңіздер деп айтып қояйын. Құрманғазының күйі балбырау. Әлеке, алдағы жоспарыңызбен бөліссеңіз. Иә, жоспарларым көп. Күннен күнге армандарым, жоспарларым көбейіп жатыр. Осыны қалай үлгерем деп ойлап қоям. Енді әрине, жоспар болғандықтан, арман болғандықтан жұмыс істейміз. Осы жоспар бір орында арманымыз орындалсын деп. Жоспарларым оқшатқан университетімді бітіру аман есен жақсы беске бірке бітіру өзінің альбомымды шығару өзім жазып жатқан әндерімді бір альбом қылып көрермендерге таныстыру сол жоспарларым сол оңға баса берсін. Кезіндегі үлкендер әнші болсаң Молдабайдың әніне бас деген екен ғой. Осы әнді айтып берсеңіз. Иә. Ол да бірінші жаттап алған әндердің бірі. Малға жайлы болса да айтар сөзге тілге бай, сөйлесуге келгенде орын бордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйледім жалпа жалпа жақсыға баққа, білгеніңді айтпаса кешетар сөзім бар еді. Екі шайып қалдыққа айтарымды анықта, қоқыстай шалдықта жақсы менен жаманды қаусар ма жақсы болды көп ішінде анықта. Молдабайдың әні дай осы қолда домбырамның тәңі дай талабыңызға нұр жаусын. Онлайн кездесуіміз соңына келген сияқты. Көрермендерге тілегіңіз болса мархабат. Иә, тек көрермендеріңізге ғана емес, барша қазақстандықтарға осындай біраз қиын уақытта бәріңізге мықты денсаулық,
аманшылық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, осы міндетті бәріміз бірге жеңеміз. Ешкім мәнім осыған жоқ. Бәріміз аман болайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сізге де осы эфирге шақырғандарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Өнеріңіз өрге бассын. Бақытты болайық бәріміз. Әлеке, өзіңізге де көп рахмет. Жақсы жігіт, көктегі жұлдыз дейді біздің қазақ. Жұлдызыңыз биік әрі жарық болсын. Қазақтың қара домбырасын жаныңызға серік етіп жүре беріңіз. Жақсылықта жүздескенше. Әмин. Рахмет.